теорияны қолдану, есептерді шарт бойынша математикалық модель құру. Бүгінгі тақырып бойынша біздер топқа бөліну арқылы сабақ өтетін болады. Яғни топқа мен былай бөлемін. Менің қолымда квадраттық теңдеулер берілген. Яғни сол квадрат теңдеулердің толымсыз және толымды түрлері бар. Яғни біздер бұнда егерде ax квадрат қосылған bx тең 0-ге квадраттық теңдеу берілсе, бұнда қандай коэффициент жоқ? С коэффициенті жоқ. Яғни с коэффициенті жоқ оқушылар бір топқа жиналамыз. Екіншісінде біздер а квадрат қосылған с. Яғни бұнда біздер тең 0-ге. Қайсысы қандай коэффициент жоқ? Б коэффициенті жоқ. Яғни солай екі топқа бөліне қоямыз. Оқушылар, біздер алдыңғы сабақ бойынша қайталау жүргізсек, яғни біздер қазір графикалық диктант тапсырма. Яғни қазір сіздер бұл сұрақтар беріледі, я немесе жоқ деген жауаптармен жауаптарды дәптеріңізге жазып қойғанбыз. Я немесе жоқ. Содан кейін тексереміз. Бірінші сұрақ. Егер ax квадрат қосылған bx қосылған с тең 0 квадрат теңдеуінің b немесе с коэффициенттерінің бірі 0-ге тең болса, онда теңдеу толымсыз квадрат теңдеу деп аталады. С коэффициенттерінің бірі 0-ге тең болса, онда теңдеу толымсыз квадрат теңдеу деп аталады. Келісеміз бе? Жазып отырайық, қазір тексереміз. Келесі. Екінші сұрақ. Толымсыз квадрат теңдеудің екі түрі болады. ax квадрат қосылған с тең 0. Бұндағы с тең емес 0-ге, немесе ax квадрат қосылған bx тең 0-ге. Бұндағы b тең 0 емес. Яғни жауабы жоқ. Жазып отырайық. Келесі үшінші. b квадрат азайтылған 4a-сы үлкен немесе тең 0-ден болғанда ax квадрат қосылған bx қосылған с тең 0 теңдеуінің екі түбірі бар. Келісеміз бе? Жоқ. Келесі b квадрат азайтылған 4a-сы өрнегі дискриминант деп аталады. Латын тілінен аударғанда дискриминант топ айырмашылық. Өйткені оның таңбасы арқылы теңдеудің неше түбірі бары анықталады. Келісеміз бе? Жазайық. Келесі, бесінші. Егер квадрат теңдеуде дискриминант 10 сан болса, онда теңдеудің түбірін x-тен 2a-дан минус v қосу немесе минус түбір асты d-ға дейді. Келісеміз бе? Формуласымен табуға болады. Келісеміз бе? Жазып отырайық. Келесі, егер квадрат теңдеудің кез келген коэффициенттерінің бірі 1-ге тең болса, келтірілген квадрат теңдеу деп аталады дейді. Келісеміз бе? Жоқ. Жазайық. Я немесе жоқ? Жоқ. Жазайық. Келесі, жетінші. Егер бос мүше 0-ге тең болса, квадрат теңдеудің түбірлерінің бірі 0-ге тең болады. Келісеміз бе? Ендеше жауаптарын көрейік. Біріншісінде я, екіншісінде жоқ, үшіншісінде жоқ, төртіншісінде я, бесте я, алтыда жоқ, жетіде я. Дұрыс па екен? Дұрыс екен? Жарайсыңдар. Тесттер берілген, яғни осы тест арқылы біздер жауаптарын табамыз. Біздерге бірінші тестті түсті таңдайсыздар ғой. Қай түсті таңдайсыздар?
мәтінді есепті шығару үшін мына алгоритмді басшылыққа алған жөн дейді. Онда есептің мәтінінде берілген шамалардың арасындағы тәуелділікті анықтау үшін есептің шартын білу қажет. Яғни біздер мәтінді есептерді шығару үшін не істейміз? Мәтініне, шартына, сөздеріне мән береміз. Сонда біздер не істейміз? Әрі қарай есепті шығара аламыз. Екіншісінде бастапқы шаманы әріппен белгілеу керек. Яғни сіздерге не береді? Мүмкін ені, мүмкін ұзындығы, мүмкін жылдамдығы берілуі мүмкін. Соны біздер немен белгілейміз? Әріптермен белгілейміз. Бұнда содан кейін барып не істейміз? Теңдеу құрамыз. Яғни шартын әрі қарай шығарамыз. Теңдеу құру арқылы. Келесі құрылған теңдеудің түбірлерін табамыз. Түбірді тауып білеміз ғой. Яғни түбір астынан шығарамыз. Одан кейін табылған түбірлердің қайсысы теңдеуді қанағаттандыратынын тексереміз. Яғни жауабын жазамыз. Үш топқа мынандай тапсырма. Тік төртбұрыштың периметрі 62 см, ал ауданы 210 см квадрат. Тік төртбұрыштың ені мен ұзындығын табыңыз дейді. Бірінші шартына мән берейік. Бірінші топ. Тұрып оқиғы. Тік төртбұрыштың периметрі 62 см, ал ауданы 210 см квадрат. Тік төртбұрыштың ені мен ұзындығын табыңыз. Яғни бізде енін тап дейді. Ал ауданы неше деп тұр? Ауданы немен белгілейміз? S-тен неге? 210 квадратқа. Я берілгені не? Берілгені тік төртбұрыш. Я ауданы 210 см, периметрі 62. Сонда бізге табу керек нені? А мен оны. Я отырып шығарамыз. Сосын тақара шығасына. Екінші топ. Бізде берілген тік бұрышты үшбұрыштың бір катеті. Яғни екіден түбір асты не? 6. Ал екінші катеті гипотенузадан 2 см кем. Тік бұрышты үшбұрыштың екінші катеті мен гипотенузасын табыңыз дейді. Енді берілген не? Бізге берілген не? Тік бұрышты үшбұрышты бұлдастырамын. Бізде несі белгілі? А тең неге? А бірінші катеті неге тең? Сантиметр, я. Екінші катеті бізде? 6 сантиметр, я. S тең бізде? X сантиметр. X сантиметр. Табу керек нені? А мен? Сыны. Тез-тез көшіріп алайық, жаза қояйық. Шығарып аламыз. Кім болды? Меруерт шығарып атаған. Бірінші ауданын, яғни ауданның несін жазғанымыз? Формуласы. Солай ма? Ауданның формуласы бізде S-тен неге? А көбейтілген бұға. Келесі периметрдің формуласы жазғанымыз? Бұнда? А қосылған бұ. Әрі қарай бізде естедік. Не құрдық? Жүйе құрдық. Жүйе бұнда не істейміз? А-ны көбейттік. Бұға тең бұғы беру. А көбейтілген бұ тең 210. 2 көбейтілген А қосылған бұ тең 62. Бұнда жүйенің ішінде. Енді келесі екінші асты оқуға. Екінші жүйеде А тең 210 бөлінген бұ. А қосылған бұ тең 30. Бізде сонда бұдан 210-ды қостық неге? Бұға. Бұнда тең неге? 31-ге. Бұ тең 10 см, А тең 21. Неге? Бізде астында құрылған теңдеу қандай? Бұ квадрат азайтамын. 31 бұ қосам 210 тең 0-ге. Бұнда бізде не бұл құрылған? Мәтін есеп бойынша. Квадрат теңдеу. Сонда бізде жауабы 10 см және 21 см. Бұнда қойып дұрыс. Бірінші топ дұрыс. Меруерт бағалай қойын сен осындай. Шарт болды ба? Иә, дұрыс шалдыққа. Бізде жауабы, иә, не істедік? Пифагор теоремасы бойынша не болды? Не істедік? Теңдеу құрдық, яғни теңдеу құрамыз. Сонда бізде теңдеуді не істедік? Оқиға. Шашында x минус 2 квадраты қосылған шашында 2 түбірасты 6 квадраты тең x квадрат. X квадрат қосылған 4x қосылып 4 плюс 24 тең x квадрат тең 1. X тең 7, а тең 5 жетісі тең 7. Яғни бізге табу керек еді, а мен
үшінші тапсырма. Әр оқушы өзі шығарады өздігінен, сосын тақтаға шығамыз. Былай дейді. Биіктігі 5 метр және ені 4 метр болған жүк көлігі суреттегі темір жабуға тәрізді туннельден өтуі тиіс. Өлшеу бірлігі метрмен, яғни А бізде. Өлшеу бірлігі метр. А бізде туннельдің бірінші берілген есеп туннельдің пішінін бейнелейтін квадраттық функциясы табасыздар бірінші. Екінші осында жүк көлігі туннельден өте ала ма? Соған жауап береміз. Ал тез көріп тұр ма? Көріп тұр ма? Жазбалайық. Жеке тапсырма әркім өзі орындайды. Әркім өзі орындайды. Енді квадраттық функцияның графигін өмірде қайда кездестіруге болатынын атады. Таулар, фонтандар, неге ұқсайды? Квадраттық функцияның несіне графигі ұқсайды екен. Яғни допты лақтырған мезгілдер, қарапайым жартас, таулар, немесе фонтандардың атқылауы. Бұның барлығы неге ұқсайды екен? Квадраттық функцияның графигі. Яғни бұл өмірде кездесе ма? Кездеседі. Көпірлер және гиперсаусақтар. Бұның барлығы қайда кездеседі? Өмірде кездеседі. Яғни не? Квадраттық функцияның несі? Графигі екен. Енді қарапайым мысал келтірейік. Бізде Астанада мұражай бар. Қазақстан Республикасының ұлттық мұрағаты 2003 жылы салынған, яғни Астанада бұл жерге мұрағат бар. Онда біздер неге ұқсайды? Квадраттық функцияның графигіне ұқсайды. Солай ма? Бұны да біздер қайда өмірде кездестіруімізге болады. Яғни қалашықтарда да кейбір ғимараттардың төбесі, немесе мынау несі? Жаным. Неге ұқсауы мүмкін? Квадраттық функцияның графигіне ұқсауы мүмкін. Әртүрлі өмірде де кездестіруімізге болады екен. Енді мына есептер берілген, бұны үйге аламыз. Бүгін мәтінді есептерге не істеу керекпіз? Квадраттық не? Квадраттық функция арқылы не істейміз? Теңдеу құрамыз. Яғни мәтіндегі есептерді шығару үшін бірінші несіне мән береміз дедік? Берілген шартына мән береміз. Одан кейін не істейміз дедік? Теңдеу құрамыз. Одан кейін оны түбірін табамыз, сосын жауаптарымыз шешімін шығарамыз. Яғни енді бүгінгі сабақ жалпы сіздерге ұнаған болсам, қазір қолдарыңызға стикерлер беремін. Диктоптан осы стикерлерді пайдаланып өздеріңіздің бірінші бүгінгі сабақ жақсы өтті ме? Бір сөзбен жақсы немесе орташа, түсіндім немесе түсінбедім жазып өтейік, сосын бір-бірімізге тілектен жазайық, бір-бірімізге алмастырып оқи қояйық. Қызық болды, қызықты болды. Рахмат. Ахмат тұра, енді сен Ахматты қандай тілектейсің? Бақытты бол, ауырмас, сабағымыз жоқ. Жарайсың. Ал бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Егер алдағы